Ұлттар бірлігі біздегі басты құндылық. Оны әрмен қарай сақтау баршаға аманат. Таразда этносаяси сауаттылық және этномедиация негіздері тақырыбында екі күндік семинар басталды. Маңызды шарада ұлтаралық қатынастар саласының ерекшеліктері сипатталып, сондай-ақ тақырып төңірегінде орамды ой, пайымды пікір ортаға салынды. Жамбыл облысы әкімдігінің бастамасымен қолданбалы этносаяси зерттеулер институты ұйымдастырған семинар-тренингке үш өңірдің ішкі саясат саласының басшылары, құқық қорғау органдарының қызметкерлері және ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің өкілдері қатысты. Маңызы ерек сипаты бөлек жиынның Жамбыл жерінде әулетаның төрінде өтуі тегін емес. Бұл өлке 80-нен астам ұлтты ұйыстырып, 26 этномәдени бірлестікті топтастырған қасиетті мекен. Этносаралық қатынастарды қатаңға дағалап, бұл бағыттағы саясатты дұрыс жүргізу жөнінен де тәжірибесі жеткілікті. Ел үшін сыртқы жаудан, ішкі даудан сақтау биліктің басты міндетінің бірі. Бүгінгі жиынға Алматы мен Түркістаннан арнайы келген сала мамандары, прокуратура өкілдері этносаралық қатынасты тиімді дамыту төңірегінде ой қозғады. Президент өз жолдауында да айтқан, біз көп этносты ел болғасын, сол тату-тәтті бәріміз тұру керекпіз. Оның да бір ерекше қасиеттері бар, ерекше тәжірибесі бар. Соның бәрін дүние жүзінде қалай жасалады екен, өзімізде қандай ерекшеліктер бар. Соның бәрін осы пікір таласып, жергілікті органдармен ауысамыз. Ақпараттар ағымы ағын судай тасыған қазіргі қоғамда кезгелген оқиғаны дұрыс жеткізбеудің өзі зор қауіп боп тұрғаны жасырын емес. Әсіресе әңгіме ұлттар арасындағы орын алатын кейбір жағдайларға қатысты болғанда елдің ішіне іріткі салушылар да табыла кетеді. Міне соның зардабын тартпау үшін ең алдымен елмен кері байланысқа шығатын құқық қорғау органдарының сауаттылығын арттыру маңызды. Бұл жиынның негізгі көздегені де осы. Семинар тренингте спикерлер ақпараттық және медиа сауаттылық, ақпараттық кеңістіктегі этносаралық қатынастар, жанжалдың ақпараттық компоненті секілді тақырыптарда дәрістер оқыды. Алдын ала болжау. Сондықтан бұл зерттеу нәтижелерін біз мемлекет органдарға, жергілікті орталық атқарушы органдарға жібереміз. Бұл институттың жұмыстарын нәтижелерін сол біздің дайындаған құжаттар әдістемелік құрал ретінде мемлекет органдарының қызметкерлері этносқа байланысты халықпен жұмыс істеу мекемелерінің қызметкерлеріне құрал ретінде ұсынылады. Мониторингтік сапарлар жасап, әр өңірге бір өңірге шығып, қызметкерлері шығып, хал ахуалды, жағдайды халықтан ауылдарды аралап, ой пікірлерін біліп, өзінің сұрақтары болады. Соны алып, соңында сараптама жасап, талдап, болашақ ахуалды, қазіргі ахуалды болжап, соның нәтижесінде мемлекеттік органдарға, сол өңірдің әкімдігіне, прокуратура, полиция департаменттеріне ұсыныстарымызды береміз. Ұлттар арасындағы татулықты нығайтып, бірлігімізді бекем ету мақсатында өңірде бейбітшілік пен келісім жобасы бастау алған белгілі. Үш бағытта жұмыс атқаратын жобаның өз жемісін беріп жатқанына көпшілік куә. Бір жылдың ішінде 37 елді мекеннің 17 мың халқы аталған жобаның шарапатын көрді. Ізгілікті іс-шараның оң нәтижесі өзге өңірлерге де үлгі. Егер керек болып жатса, осы семинар тренингтердің негізі ретінде біз белгілі бір заңдарға, белгілі бір баптарға толықтырулар мен өзгерістер енгізу болатын болса да, біз оның барлығын жинап өзіміздің парламенттегі депутат өкілдері арқылы, министрліктер арқылы бірлесе ұсынатын боламыз. Өйткені қазір заман дамып жатыр, сондықтан да ол заңдардың өзі де жаңа толықтырулар мен өзгерістер енгізіп отыр. Біздің ойымызша ол заңды құбылыс. Өйткені негізгі жерде жұмыстың барлығы осы облыста, ауданда ғой. Сол ауданда қалай жүріп жатыр ол жұмыс, және ол жерде қандай мәселелер бар, және қандай үздік тәжірибелер бар, оның барлығын біз бірлесе отырып осындай ары қарата қарастыратын боламыз. Сондықтан да бұндай практикалық жиналыстар, осындай семинарлар өте үлкен мән мағына береді деп ойлаймыз. Өйткені үш облыстың өзінің үш түрлі спецификасы бар. Семинарға қатысушылар алқалы жиыннан көргені мен түйгенін ертең сараптайды, алған білімдері мен дағдыларын бекітіп ой қорытады. Айта кетейік, біздің өңірден бастау алған семинар тренинг еліміздің өзге аймақтарында да өткізілетін болады. Айгүл Тілеуханқызы, Азат Байтемір, Жамбыл Ньюс.